Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей аңдатпаға назар салайық. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков халық алдында есеп берді. Жиын барысында аймақ басшысы көпшіліктің өңірдегі қордаланған мәселелер жайында сұрақтарына жауап берді. Облысымызда кімдер дәрі-дәрмекті тегін ала алады және арзан дәріні қайдан сатып алуға болады? Қаламызда заманауи әлемдегі білім мен ғылым тақырыбында ғылыми практикалық конференция өтуде. Шетелден шақырылған қонақтар қандай мәселелерді талқыламақ? Сәлден кейін. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков халық алдында есеп берді. Аймағымызда дағдарысқа қарамай, экономика, кәсіпкерлік, білім, мәдениет салаларында түрлі шаралар атқарылуда. Ал ағымдағы жылы сапасыз құрылыстардың жиілеп кетуіне байланысты мердігерлер мен құрылысшыларға қатаң талап қойылмақ. Жиын барысында аймақ басшысы көпшіліктің өңірдегі қордаланған мәселелер жайында сұрақтарына жауап берді. 2015 жылы Қазақ хандығының 550, Конституцияның 20, Женістің 70 жылдық мерейтойлары өз деңгейінде аталып өтілді. Өңірде жұмыссыз жүрген 53 мыңдай адамның жартысынан астамы еңбекпен қамтылды. Өткен жылы экономикалық өсім 1,5%, өнеркәсіп өнімі 7,5%-ға артқан. Сонымен қатар индустриалды 10 жоба жүзеге асырылып, 600-ден астам жаңа жұмыс орны ашылды. Су апатынан зардап шеккен барлық тұрғындардың баспаналары қайта салынып, кейбіреуіне қаржылай көмек көрсетілді. 45 қала ауданның 11 кенттің бас жоспары жасалынды. 2014 жылмен салыстырғанда жалпы ішкі өнім 162 миллиард теңгеге шығарылып, өсім 7,3% құрады. Мал шаруашылығы өнімдерін өндіру және мал және құс басын өсу үрдісі сақталуда. Сыбаға бағдарламасы бойынша 5515 бас мал сатып алынып, сыртқы елге селекциясынан 1025 бас малы әкелінді. Есеп берудің соңын күтіп отырған жұрт аймақ басшысына көкейдегі тапталған сұрақтарын жаудырды. Солардың бірі өндірістік зардап шеккен регрешілер әкімен кездесуді өтінді. Олардың міндетті талаптарын өтеу үшін әлі де 100 миллиондай қаржы керек көрінеді. Ал Шахтер көшесіндегі үйлерде балалар ауласы жоқ. Айнала толған көліктер, құрылыстық бетондар, тіптен кіріп шығудың өзі қиындаған. Сонымен қатар жастардың жұмыссыздығы да өңірдегі өзекті мәселелердің бірі екендігі айтылды. Всем ощутили на себе влияние кризиса. Скажите, пожалуйста, готов ли наша область к борьбе с кризисом? Что нам ожидать от этого? К чему готовиться? В прошлом году мы уже... Дағдарысқа төтеп беру шараларының жоспары дайындалды. Өткен жылы үкімет тарапынан ірі өндіріс орындарының бәсекелестікке қабілеттіліктерін арттыру үшін көмек көрсетілді. Облысымыздағы 6 ірі кәсіпорынға 10 миллиард теңге көлемінде экспорттық несие берілді. Сколько же у нас квартир сдают в аренду? Мне бы хотелось знать, какое же это количество? Прописывают ли туда граждан? Ведь вы знаете, закон есть у нас, полиция здесь вся сидит, что если только будет обнаружено, что не прописаны, огромный штраф. Вот неотвратимость наказания, как она у нас действует? Өз құқтарын жеке шара қосып, біздің құқымыз шекеп, қарметтер рәсімді кезінде басқа да адамдарды келесі көмекті кіргізіп берді. Аймақ басшысы барлық сұрақтарға жауап бере келе тиісті мәселелер бойынша сала басшыларын тапсырма беретіндігін атап өтті. Алда атқарылатын жұмыстар көп. Оның бәрін жергілікті халықпен бірлесе атқару қажет, деді облыс әкімі. Алмас Мұсабеков, Жанабек Нарыф, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Экономикалық қиындықтарға байланысты аймағымыздағы дәріханаларда дәрі-дәрмек құны шарықтап кеткендігі белгілі. Ал мемлекет тарапынан кепілді түрде берілетін дәрілерді кімдер тегін алуға құқылы? Арзан бағамен сататын әлеуметтік дәріханалардың жұмысы қалай? Бүгінгі таңда өзектіге айналған сұрақтардың жауабын тілшіміз іздеп көрді. Тегін дәрілер бірнеше аурулар бойынша диспансерлік есепте тұрғандарға беріледі. Олардың арасында жүрек аурулары, бронхиалды астма, пневмония, эпилепсия, балалар церебралды сал ауруы, қант диабеті, АИТВ инфекциясы, туберкулез, Б және С гепатиті секілді қауіпті дерттер бар. Ұзын саны 36 атауға жеткен бұл тізімге қажетті ақша облыстық бюджеттен бөлінген. Оған қоса республикалық бюджеттен бөлінген қаражатқа тағы да 13 дәрі-дәрмектің атауы қосылған.
Дәрі дәрмектерге қажетті қаражат республикалық және облыстық бюджеттен бөлінген. 2015 жылы заңға енгізілген өзгерістерге байланысты енді эпилепсия ауруы тегін дәрілермен қамтамасыз ету тізіміне кірді. Бұл бұған дейін болмаған. Тегін дәрілердің тізімін жергілікті емханалардан білуге болады. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің бұйрығына сәйкес барлық жаңа туған балалар медицина қораптармен қамтамасыз етіледі. Ананың жағдайына байланысты бала өмірінің алғашқы жылдары ана сүтін алмастырғыштар беріледі. 5 жасқа дейінгі балаларға асқынған фарингит, бронхит, жеңіл дәрежелі пневмония және темір тапшылығы анемия, рахит сынды ауруларда дәрігерлер тегін дәрілер беріледі. Ал туберкулезбен ауыратын азаматтар туберкулезге қарсы мекемелер арқылы дәрілік заттар мен амбулаториялық емделу кезінде тегін қамтамасыз етіледі. Бүгінгі таңда қымбат дәрілердің үлесі де тізімде бар. Мәселен, олар барлық жағдайларда қолдана бермейді. Айтарлық ауыр ота жасалынған адамдарға ғана беріледі. Ал қоғамның қорғалмаған санатындағы мүшелері мен зейнеткерлерге жеңілдік көрсету мақсатында аймағымызда 28 әлеуметтік дәріхана бой көтерді. Мұнда дәрі-дәрмек бағасы жекеменшік дәріханалармен салыстырғанда 15-20% төмен. Қарағанды қаласында әлеуметтік дәріхананың 5-еуі жұмыс істейді. Нет, я получаю лекарства здесь по бесплатные, поэтому я захожу для того, чтобы узнать, есть эти лекарства или нет. А какие лекарства получаете бесплатно? Я ЗИЛТ получаю, у меня была операция на сердце, это кроворазжижающее лекарство. Басында енді ол кісілер бірден жаңағы әлеуметтік деп түсінбеушілік болған шығар, ал қазір адамдар біледі бұл жерде арзан екен. Жаңағы частниктардан қарағанда бізде арзан екенін біліп. Амбулаториялық дәрежеде тегін дәрілік қамтамасыз ету туралы ақпаратты дәрілік ақпараттық саралау орталығы мамандарынан және egov.kz сайтынан біле аласыздар. Алмас Мұсабеков, Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қыздарын Араб Эмираттары мен Бахрейнге жыныстық құлдыққа жіберген сән агенттігінің директорынан зардап шеккендер 1 миллионнан астам теңгені өндіріп алуды көздеп отыр. Бүгін Қазбек би аудандық сотында аталған қылмыстық істің тыңдалымы өтті. Айыпталушыға адам саудасы бабы бойынша кінә тағылып отыр. Ол өзінің кінәсін толығымен мойындады. Айыпталушы залға қарауылмен келді. Сот отырысына оның туыстарымен зардап шеккен екі қыз қатысты. Өздерінің есімдері мен бет әлпетін жариялағысы келмегендер айыпталушымен 10 жыл көлемінде жақын араласқан құрбы болғандығын айтты. Сән агенттігінің директоры оларды алдап, өзінің жұмысқа мақсаттарына пайдаланған. Дәл қалай екендігін қыздары анықтап айтпады. Зардап шегушілердің қорғаушысы Рашид Эфизовтың сөзінше, олар моральдық және материалдық өтеуін талап етіп отыр. Олар айып арызын дайындады. Моральдық және материалдық зиян қылған үшін 320 мың және 1 миллион 40 мың теңге көлемінде өтемақы төлеуін сұрайды. Айта кетейік, айыпталушы Қарағанда 2015 жылдың қарашасында құрықталған болатын. Сән агенттігінің жас басшысына қарағандылық қыздарды шетелге жіберіп, жеңгетайлықпен айналысты деген кінә артылған. Істің аққарасы бойынша күдікті бойжеткендерге фотосессия мен сән үлгілерін көрсетемін деп уәде берген. Ал нәтижесінде қыздар Бахрейн мен Араб әмірліктерінен бірақ шыққан. Тергеу адам саудасы бабы бойынша жүргізілді. 128 частью 3, 135 частью 3 и 309 частью 2 пункта 2 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Істің тыңдалымы сотта айыпталушының қорғаушысы мен мемлекеттік айыптаушының қатыспағанына байланысты кейінге шегерілді. Келесі отырыс 24 ақпанға бекітілді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастыратын боламыз. Арнамыз қосулы болсын ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлытау ауданында полиция қызметкерін өлтірмекші болған азамат құрықталды. Аталған ауданның 28 жастағы тұрғыны тәртіп сақшысының үйін торуылдап екі рет оқ атқан. Абырой болғанда учаскелік полиция инспекторының көмекшісі оқтан жалтарып үлгерген. Полиция аға лейтенанты күдікті азаматтың мылтықты қайта оқтап жатқан жерінен сұлатып салып қаруын тартып алған. Содан кейін оқиға орнына полиция жасағын шақырған. Мәлім болғандай ұсталған азамат бұған дейін билік өкілдеріне бағынбау фактісі бойынша жауапкершілікке тартылған. Дәл осы қылмыс барысында оның мас күйде болғаны анықталды. Оқиға орнынан қылмыс қаруы тәркіленді. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің адам өлтіруге оқталу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде.
Заманауи әлемдегі білім мен ғылым. Дәл осындай тақырыппен қаламызда халықаралық ғылыми практикалық конференция өтуде. Оған елімізбен қатар Ресей мен Қытайдың профессорлары шақырылды. Мамандар ғылым саласындағы жаңашылдықтармен бөлісіп, білім беруді жетілдіруге ықпал ететін ұсыныстар айтпақ. Осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылып отырған конференцияға қатысу үшін бірнеше елдің ұстаздары мен профессорларынан 600-ге жуық өтініш келіп түскен. Гүлмира Тәжіғұлова, Қарағанды мемлекеттік университетінің профессоры, бүгінгі шараға арнайы қонақ ретінде шақырылыпты. Ол жиналған көпшіліктің алдында қоғамды ақпараттандыру баяндамасын оқыды. Педагогика ғылымдарының докторы дәл осындай шаралар арқылы шетелдік ғалымдармен пікір алмасуға мүмкіндік туады дейді. Осындай іс-шаралардың арқасында қарым-қатынас жасалынады. Шығармашылық көптеген әс-әрекеттер орындалуға бастама болады бұндай іс-шаралар. Өзімізді көрсетеміз, біз көреміз басқа елдің, басқа ғалымдардың жетістіктерін. Пленарлық отырысқа шақырылған шетелдің қонақтары арасында Ресейдің, Қытайдың профессорлары бар. Олар өз тарапына қаржы жүйесін дамыту, ұлттық әдебиет пен тіл білудегі жаңа бағыттар тақырыбындағы баяндамаларын оқыды. Жиналғандар осы салалардағы туындаған сұрақтарына жауап алды. Шараны ұйымдастырған Болашақ академиясының оқытушыларының сөзінше, мұндай ғылыми отырыстар түрлі сала мамандарының ғылыми білімі мен біліктілігін арттыруға, алған ақпараттарды студенттермен бөлісуге септігін тигізбек. Біздің академия түрлі ғылыми орталықтармен жұмыс жасайды. Жеткен жетістіктерімізбен зерттеулерімізді көрсету үшін пікір алмасу ортасы керек. Сол мақсатта негізгі ғылыми ойларды бір жерге біріктіру үшін өткізіп отырмыз. Конференцияға қатысушылар саны жыл санап артып келеді. Ұйымдастырушылар мұны ғылыми тәжірибелік жұмыстың қажет екендігін сөз етуде. Конференция барысында қатысушылар мемлекетіміздің әлеуметтік, экономикалық, құқық және тарих бағытындағы баяндамаларын жасайтын болады. Шетелдің ғылым докторлары игерген машықтарымен бөлісіп, жаһандағы жаңашылдықтарды жарияламақ. Нұрлат Қонысбай, Рустамбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасының жанынан құрылған Бота интеллектуалдық орталығына 20 жыл. Мерейтойға орай кітапхана әкімшілігі «Олай болса» атты ток-шоу ұйымдастырды. Кездесуге арнайы шақырылған аға буын өкілдері бүгінгі жастарға Бота орталығының тарихы жайында сыр шертті. Әр аптаның бейсенбісі Бота орталығында поэзия жанашырлары мен жоғарғы оқу орындарының студенттері бас қосып, өнерлерін ортаға салады. Бұл 20 жылдық дәстүр. Сол арқылы жастар өзара ой алмасып, өнерлерін шыңдайды. Бүгінгі таңда Бота орталығының 70-ке тарта мүшесі бар. Солардың бірі Қарағанды политехникалық колледжінің 2-ші курс студенті Нариман Ахметов. Шығармашылық орталықта жүргенде ұнататын ол, мұнда 2 жыл қатарынан қатысып жүр. Нариманның айтуынша, өнерлі жастар бас қосатын осындай орталықтар адам бойындағы рухани байлықты арттырады. Бұл орталық маған көп нәрсе берді. Мен өзіме көп рухани байлық жинадым. Осы жерде, осы орталықта жүріп, ашылдым, сахнаға шыға бастадым. Қазақ ақындарымен қазақ поэзиясын жақсы көре бастап, кітап оқып, әртүрлі шараларда өнер көрсете бастадым. Мерейтойлық жиын аталмыш орталықтың негізін қалаушылардың бірі Қазақстан жазушылар одағының мүшесі журналист, сатирик Мартбек Тоқмырзаның үнсіздікпен еске алудан басталды. Бұл орталықта өңіріміздің мақтанышына айналған Сейіл Аяған, Руслан Нұрбай, Салтанат Сумағұлова, Ержан Базарбеков сынды өнер адамдары қабілеттерін шыңдаған. Ал Бота атауы білімпаздар, ойшылдар, тапқырлар, алғырлар деген сөздердің алғашқы әріптерінен құралған. Бота орталығы жыл сайын акция арқылы әр қалаларда аудандарды аралап отырамыз. Соның бірі атап өтетін болса, мысалы Осакаровка ауданында, Жаңаарқа аудандарына барып, жаңағындай Бота орталығының мүшелерімен үлкен шаралар өткіздік, клубтар аштық. Оның бірі Осакаров ауданында Ботақан деген клуб бар. Осынау тарихы тереңде жатқан орталық біліммен қатар ән, поэзиямен сусындатуда. Биылғы жылы кітапхана қызметкерлері үшін қос бірдей қуаныш. Ол Бота орталығының 20 жылдығы мен аталмыш кітапхананың 40 жылдық мерейтойы. Орталық қызметкерлері тойларды атап өту шаралары алдағы уақытта да жалғасын табатындығын жеткізді. Аяжан Дәулетбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Қарағандының жеңіл атлетшілері қала кубогы үшін таласқа түсті. Шаһарымыздың 28 мектебінен жиналған жас спортшылар жеңіл атлетиканың 6 түрі бойынша үздіктерді анықтады. Жарыстың жеңімпаздары облыстық құрамаға іріктеліп, болашақта республикалық жарыстарға жолдамалады. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Жеңіл атлетика жарысының жас қатысушысы Нұрғалиева Медина өзі білім алып жатқан 101-ші мектептің намысын қорғайды. 8 жасынан жүгірумен айналысатын Медина бұл спорт түрін ерекше ұнататынын айтады. Бүгінгі біріншілікте 200 метр қашықта жүгіру жарысында жеңімпаз атануға үмітті. Мен осы манежде 50 метрден 2 рет бірінші рет орын алғам, 2 рет екінші орын және 1 рет үшінші орын алғам. Ал 300 метрден мен 5 рет қатысқанмын және ол әрқайсы жолы мен бірінші орын алғанмын. Және қазірде мен 200 метрден бірінші орын алам деп үміттенемін. Дәстүрлі жеңіл атлетика жарысына биыл 100-ге жуық бозбала мен 150-ден астам қыз балалар қатысып отыр. Жастар жеңіл атлетиканың 6 түрі бойынша бас жүлде қала кубогы үшін сайысады. Балалар 50 метр, 200 метр, 1000 метр қашықтыққа жүгірет және биіктікке ұзындыққа секірет. Жеңіл атлетиканың тағы да бір түрі 200 метрге қашықтықтан 4 рет эстафеталық жүгіру. Біріншілік қорытындысы бойынша нөмірі 32-ші 16-шы мектептердің, нөмірі 2-ші техникалық лицейдің және нөмірі 45-ші гимназия тәрбиеленушілері үздік нәтиже көрсетті. Жүлдегерлер кубок пен медаль иеленіп қана қоймай, республикалық жарыстарға жолдама алды. Алмас Мұсабеков, Айдар Амангелді, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жерлесіміз Геннадий Головкин кезекті қарсыласы Доминик Уэйтпен Нью-Йорк қаласында өткен баспасөз конференциясында бет-бет кездесті. WBA, IBO, IBF және WBC нұсқалары бойынша орташа салмақта әлем чемпионы кезекті мәрте шаршалаңда өз атағын қорғайтын болады. Үлкен бокс кеші 23 сәуірде Лос-Анджелестегі форум аренасында өтеді. Геннадий Головкин өткен жылдың қазан айында Давид Лимеден айласын асырған еді. Жерлесіміз канадалық боксшыны 8-ші раундта техникалық нокаутпен ұтқан болатын. Бұдан кейін қазақстандық былғары қолғап шебермен айқасуға біршама боксшы құлық танытты. Нәтижесінде кезекті қарсыласы болып американдық Доминик Уэйт танылды. Баспасөз конференциясында сөз алған жерлесіміз қарсыласының оңай шағылар жаңғақ емес екендігін айтты. Жаңа жыл жаңа жұдырықтасу. Мен шаттанып отырмын, себебі бұл бокс. Доминик Уэйтті құрметтеймін. Ол осыған дейін жеңілмеген спортшы, әрі міндетті үміткер. Бұл өте күрделі. Бойымда эмоциялар бар. Кім жеңетінін білмеймін. Мен құдай емеспін ғой, бұл бокс жігіттер. Ал американдық боксшы болса өз қарсыласынан қорықпайтынын жеткізді. Головкиннің ойынындағы әлсіз тұстарын білемін деп жалпыға жариялады. Айта кету керек, кәсіпқой бокста Доминик Уэйт 18 жекпе-жегінің барлығында жеңіске жеткен, оның ішінде 12-сін уақытынан бұрын аяқтапты. Қарағандылық боксшының жеңіске жететініне қазақстандықтар да үлкен сенім артуда. Тіпті былғары қолғап шеберін қолдау үшін Қостанай облысындағы Арқалық қаласының тұрғыны Айдос Есмағамбетов Геннадий Головкиннің мүсінін дайындауға кіріскен. Суретші қоғам қайраткерлерінің мүсінін жасауды әдетке айналдырған. Оның бұрынғы еңбектерінің арасында Абылай хан, Нұрсұлтан Назарбаев, тіпті АQSh президенті Барак Обама да бар. Енді мүсінші өз туындыларының қатарына қазақстандық спортшыны қоспақ. Еске сала кетейік, бұл Геннадий Головкиннің кәсіби рингтегі 35-ші жекпе-жегі. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. Қарағанды қалалық әкімдігінің баспасөз қызметі ауа райының қолайсыздығына байланысты 20-ші ақпан, яғни осы сенбіге жоспарланған ауыл шаруашылық жәрмеңкелері өткізілмейтіндігін хабарлайды. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.